Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыдағы Теміртау қаласының көп қабатты үйдің тұрғындары баспаналарын тастап, бала шағасымен пәтер жалдап тұруға мәжбүр. Өйткені жарты жылдан бері құлағы алып тұрған үйдің төбесі жоғары қабаттағылардың өміріне қауіп төндіруде. Қарағанды облысы еліміз бойынша жемқорлық жағынан ортаңғы орында тұр. Еліміздің басқа аймақтарымен салыстырып қарайтын болсақ, бұл факт ойланатын жағдай. Ауылды жерлерде жастар кәсіпкерлігін қолдау және дамыту үшін облыс әкімінің грантын бөлу бойынша комиссия отырысы болды. Қарағандыдағы Теміртау қаласының көп қабатты үйінің тұрғындары баспаналарын тастап, бала шағасымен пәтер жалдап тұруға мәжбүр. Өйткені жарты жылдан бері құлағы алып тұрған үйдің төбесі жоғарғы қабаттағылардың өміріне қауіп төндіруде. Қазірдің өзінде үйдің шатырын металл тіреуіштері ұстап тұр, бірақ оның көпке жетпейтіндігін биліктегілердің өзі мойындап отыр. Димитров көшесінің 66-шы үйі остан жарты жыл бұрын апатты деп танылған. 50 жыл жөндеу көрмеген көп қабатты үйінің төбесі ортасына түскелі тұр. Жандарын шүберекке түйген тұрғындардың арасында бала шағасымен пәтерлерін тастап кеткендер де бар. Бірақ зейнеткер Октябрина Фоменконың баратын жері болмағасын, әр таңын қорқынышпен қарсы алуға мәжбүр. Әуелі мамандар үйімді апатты деп таныған, кейін қайта келіп тексерген соң тұруға қауіпсіз деп шешкен. Мен үйімнен шықпаймын, ешқайда бармаймын. Пәтер апатты күйге айналған Игілік Әбдірашитов жергілікті атқамінерлердің тұрғын үйді жөндеуге асықпайтынын айтады. Құлаудың шақ алдында тұрған баспанадан тұрғындарды көшіру керек дегенмен әзірге шенеуніктер үйіме бас сұқпады дейді. Қазір 9 адамнан тұратын отбасы әкімдік тарапынан берілген жатақхананы паналап жүр. Одан алдын аварияны еді бізе. Су ағатын еді, өзім істеп алдым. Алтыдан бері нормальный су ақпайды. Апатты үйдің тұрғындарын уақытша баспанамен қамтамасыз еткен жауапты мамандар үйдің шатырын бюджеттің ақшасына жөндей алмайтындарын айтады. Сондықтан мәселені шешуге уақыт керек дейді. Қазіргі кезде жобалық сметалық құжаттама дайындалуда. Әзірге үйдің шатырын қалыпқа келтіруге бюджеттен ақша қарастырылмаған. Билік өкілдері үйді жаңғырту бағдарламасы аясында жөндейміз дегенге сендірді, бірақ жұмыстардың қашан басталатынын әзірге өздері де дөп басып айта алмай отыр. Ал ертең әкімдіктегілер тұрғындармен жиын өткіземіз деп қалды. Мейрамгүл Салқынбаева, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы еліміз бойынша жемқорлық жағынан ортаңғы орында тұр. Еліміздің басқа аймақтарымен салыстырып қарайтын болсақ, бұл факт ойландыратын жағдай. Осыған байланысты мемлекеттік істер жөніндегі агенттік белсенділері сыбайластыққа қарсы тұңғыш медиа орталығының өкілдерімен бірлесе отырып, «Ақ фартук, таза қолдар» акциясын өткізді. Шараны ұйымдастырушылар көпшілікке сабын мен жемқорлыққа қарсы ақпараттық буклеттер таратты. Пара беру, пара алу. Яғни парақорлыққа делқол жасау. Егер осындай фактілермен кездессеңіз, сондай жағдайлар болатса, 14-94 телефонына хабарласыңыз. Бұл біздің орталық линиямыз. Әрқашанда біз сізге көмектесуге дайынбыз. Бүгін орталық әмбебап дүкенінің алды ерекше жанданған. Ақ фартук киген бозбалалар мен бойжеткендер өз жұмыстарына белсене кіріскен. Жұртшылыққа сабын мен ақпараттық парақшалар тарата отырып, жемқорлық туралы қылмыстық заңның негізгі баптарында түсіндіре кетуде. Сондай-ақ азаматтарға сыбайластық фактісі орын алған жағдайда 14-94 желісі бойынша қоңырау соғуға болатындығы ескертілді. Осы акцияның бірінші мақсаты сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру. Қоғамда ешқандай сыбайлас жемқорлықтың қолдауы болмай. Бүгін біз көп мәлімет береміз халыққа. Әртүрлі ақпарат сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекеттерді істеуге үшін. Сондықтан біз осы шараның маңызы өте үлкен деп ойлаймыз. Бұл шараға қала тұрғындары таңғалыспен қарады. Кейбіреулері камерадан қашып беттерін жауып жатса, кейбіреулері жай ғана күліп қарап тұрды. Ал қоғамға жаны ашығандар өз пікірлерін бізбен бөлісіп жатты. Әрине, бұл жемқорлыққа қарсы тосқауыл қою деген өте жақсы қадам. Сіз бастап жатқандарыңыз, бұл жаңа ашылған орталық қой. Так, білуімше, бұрын болмаған. Енді жұмыстарыңыз жемісті болсын. Дұрыс деп ойлаймын, өйткені қазір жемқорлық өте көп қой. Мысалы, элементарны жаңа көліктерге байланысты. Жас балалар отырып алады, мысалы, праваны ала салады. Соған мен өте қатты мән беремін, өйткені менің балаларым бар, болашақ, соның бәрін қатты алаңдаймын. Мен осындай акцияларды қолдаймын. Көпшілік сыбайлас жемқорлықтың не екенін жете түсіне бермейді. Фактілер орын алған жағдайда одан қорқып, тығылып қалмау қажет. Қайта онымен күресу керек.
Ұйымдастырушылардың айтуынша, олар бір шарамен ғана тоқталып қалмайды. Қарағандылықтарды тағы да бір шама іс-шаралар қатары күтіп тұр. Бүгін жол патрульдік полициясымен бірге жемқорлыққа жол жоқ акциясы жалғасын табады. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ауылдық жерлерде жастар кәсіпкерлігін қолдау және дамыту үшін облыс әкімінің грантын бөлу бойынша комиссия отырысы болды. Жиын Қарағанды облысының жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқармасының ұйымдастыруымен өтті. Гранттар бойынша біз аудан қалаларын ақпарат алып, бүгінгі таңда олардың нақты жұмыс істеп жатқанына көз жеткіздік. Облыс әкімінің гранты Қарағанды облысы ауыл жастарын жаңа істі ашуларына және әрекет етіп тұрған бизнестерді дамыту үшін бөлінбек. Бұл жобаның басты мақсаттарының бірі ауылдық жерлердегі жастардың арасында кәсіпкерлікті дамыту, әрекет етіп тұрған бизнестерді қолдау және жастарды жұмыспен қамтамасыз ету болып табылады. Жобаға қатысушылар бірінші талап жасы 29-дан аспау керек, өздерінің бизнес жобалары болу керек және де аталмыш бағытта кәсіпкерлік бағытында кәсіпкерлік палатадан оқыды деген сертификаттар болу керек. Облысымыздан жалпы саны 26 жоба ұсынылды. Шаштараз, қымысхана, компьютер жөндеу салондары мен шлакоблок шығару заводтары сияқты ауыл тұрғындары үшін маңызы бар жобалар қарастырылды. Облыс әкімінің грантына жобаларды іріктеу бойынша комиссия 7 адамнан құрылып, оның құрамы құзыреттеу мемлекеттік органдары мен акционерлік қоғамдар өкілдерінен тұрады. Значит, Ултауский район как бы уже из опыта предыдущей работы, действительно, тогда, когда человек сам подает, он сам должен быть. Если он открывает парикмахер, он сам должен как минимум быть парикмахером. Он не парикмахер, он говорит, я открою, ну, наверное, потом девочку найду и так далее. Так не пройдет. То есть этот грант дается тот, кто сам будет работать тем, на кого он заявляется. Жастар кәсіпкерліктерін қолдау мақсатында 2005 жыл мен 2014 жылдар аралығында 24 миллион теңге көлемінде 140 грант бөлінген болатын. Комиссия отырысын қорытынсы бойынша ағымдағы жылы ұсынылған бизнес жобалардың арасынан ең үздіктері таңдап алынып, оларға грант табысталады. Ажар Молдашева, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қараған телеарнасы. Тумасынан сал ауруына шалдыққан 7 жасар бүлдіршінге операция жасауға қайырымды жандар қол ұшын берді. Көмекті Қарағанды облысы жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқармасы мен Қарағанды облысы жастар бастамашылдығы орталығы мекемесінің балалар үйі түлектеріне әлеуметтік құқықтық көмек көрсету бөлімі көрсетті. Ольга Сапарова 2010 жылы жесір қалып, қазіргі уақытта 7 жасар Ринаттың тәрбиесімен өзі жалғыз айналысуда. Онымен қоса ұлы тумасынан сал ауруына шалдыққандықтан күнделікті дәрі-дәрмекпен ем алуға қаржы қажетсініп қана қоймай, операцияда жасау керек болды. Аталмыш ота 300 мың теңгені құрады. У меня денег нет вообще, как бы. То, что я получаю, я не работаю. Получаю на ребенка. Мы снимаем это жилье и уходит на лечение. Собрать такую сумму не могу. Я не жалуюсь, что мы плохо живем. Вот именно собирать, откладывать на что-то у меня нет возможности. Я благодарна за нашу мену, всему отделу социальной адаптации. И если бы не они, я вряд ли нашла такую сумму. Операция елімізде жасалмайтындықтан Қарағанды облысы жастары бастамашылдық орталығы балалар үйі түлектеріне әлеуметтік құқықтық көмек көрсету бөлімі Тула қаласындағы клиникалық институтының арнайы серіктесі Нұржан Шавалиевпен келіссөз жүргізіп, мамандар қаламызға келіп Ринатқа ота жасады. Көмектескен ұйымдар аталмыш отбасының үйіне келіп, жағдайларын біліп, осы жылы бірінші сыныпқа баратын бүлдіршінге мектеп формасын табыстап, жылы лебіздерін білдірді. Шетелдік дәрігерлермен осы келісім жүргізіп, осы Ольга Сапарованың ұлына ота жасауға тікелей бастама жасап, көмек көрсетіп отыр десе де артық емес. 300 мың көлемінде ақылы көмек болған тұмасында, соған байланысты сол көлемдегі қаражатты тегін жасап берді жаңағы келіскен дәрігерлер, врачтар. Ота жасалғаннан кейін дәрігер Нұржан Шавалиев 7 жасар бүлдіршінді басшылыққа алып, жыл сайын қаламызға келген уақыттарында қажетті көмек көрсетіп тұратындығына кәміл сендірді. Ажар Молдашева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қараған телеарнасы. Ал жаңадан енгізілген заң бойынша қаза болған адамның 45 күнге дейін іздеушісі болмаса, онда сау дене мүшелері медициналық қажеттілікке жаратылады. Яғни ғылыми зерттеу жұмыстарына қолданылуы мүмкін. Бұл ережені еліміздің денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігі бекітті. Ал қоғам бұл жағдайға қалай қарайтындығы тілші материалында.
Бұған дейінгі қағида бойынша адамның органдары тек өзінің тірі кезінде келісіммен ғана медицинаға пайдалануға болатын. Жаңа заң шілденің 21-де Казахстанская правда газетінде жарияланып, ресми түрде тіркелгеннен бастап 10 күннен кейін ғана күшіне енеді. Алайда жарақат алған, белгілі ауруы бар немесе соққыдан және суицидтік жағдайда өлген жандардың дене мүшелері қолданылмауы тиіс. Бұл анатомиялық сый зерттеу жұмыстарына ғана пайдалануға рұқсат етілген. Донорлыққа басқа адамға берілмейді, тек қана медицина ғылымын дамытуға арналады. Қазақстанның діни басқармасы адамның өзінің келісімі болса, ағза мүшелерін қажет кезде қолдануға үкім шығарған. Алайда клиникалық өлген адамдардың немесе ауру және жыныс мүшелерін қолдану дұрыс емес. Оған қоса кемінде 3 адамнан құралған комиссия болу қажет. Ал қабірді бұзуда мұсылман дінінде қатаң жазаланған. Негізгі үкімді діни басқарманың ғұламалары алқасы шығарады, дейді имамдар. Өз мүшесін беруші адам ол жапа шекпеу керек. Одан ол жаңағы зиян шекпеу керек. Екіншіден, бұл бір адамнан бір адамға мүше берілген кезде ол жерде ешқандай жеке мүдде қарасты, яғни бұл коммерциялық мүдде болмау керек. Медицинаға пайдалы болғанмен қарама-қайшылық тудырған жаңа заңды әркім әрқалай түсінуде. Не, это неправильно. Я считаю, это неправильно. Дико, как бы сказать. Все? А? Ну как это, человека ищут, а потом его органы берут, если на исследование пускают. Это нечеловечно. Нашли, надо похоронить. Считаю, что неправильно. Что он должен определенный срок быть еще какой-то другой, наверное. Ну 45 дней вот его хранят в морге, а потом, если никто... Бывают обстоятельства такие, что где-то там мало ли родственники, может, даже на отдыхе, правильно? Ну хотя бы месяц, ну месяц. 45 это уже как бы полтора, да, получается? Ну месяца два хотя бы, наверное, хотя бы дней 60. А еще из каких соображений вы считаете? Ну, только из этих. Потому что потом очень трудно эксгумацию сделать, как бы доставать это все вновь и перезахоранивать. Ну, это же человек все-таки. Не знаю, я считаю, что это неправильно. Ну, обоснуйте. Человек, он же умер все-таки уже как бы. Ну, что? Как бы раньше как-то и без этого же жили. Раньше хоронили так, как есть, как было. Я лично так бы не поступила бы. Жаңабек Нарып, Исламбек Оспан, Бақтер Оспанов, бірінші қарағанда телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Қарағанды облысында бейтті қиратқан азамат қолға түсті. Күдікті мұндай қадамға зират басында жұмыс істейтіндермен келіспей қалғаннан барғандығын айтады. Қабірдің күлталқанын шығарып қана қоймай, белгісіз біреудің мәйітін де алып кеткен небәрі 20 жастағы азамат болып шықты. Теміртаудың полиция бөліміне қайтыс болғанына 9 күн болған әпкесінің мәйітін жоғалып кеткендігі туралы арыз түскен. 2 сағат өтпей тұрақты мекенжайы жоқ теміртаулық тұрғын қолға түсірілді. Күдікті қабірді зират жұмыскерлерімен келіспей, олардан кек алу үшін қиратқан. Кінәсін толық мойындаған азамат абақтыға қамауға алынды. Елбасының 5 институционалды реформасын жүзеге асыру бағытындағы 100 нақты қадам сот және құқық қорғау жүйесін жетілдіретініне сенім мол. Мемлекет басшысы атап айтқандай, заңның үстемділігі, әділдік пен баршаның заң алдындағы теңдігі қағидаттарын сақталуы гүлденген мемлекеттің негізі және экономикалық өсудің кепілі болып табылатыны сөзсіз. Халық құқығын қорғаушы, әділдікті жақтаушы азамат ретінде ең алдымен тұрғындардың сот төрелігіне қол жетімдігін жеңілдету үшін сот жүйесі инстанцияларын оңтайландырып, судья лауазымы кандидаттарды іріктеу тетіктерін көбейту, барлық сот процестеріне бейне және таспаға жазу шараларын міндеттерді енгізу мәселелерді дер кезінде қабылданған дұрыс шешім, дейді Қазыбек би аудандық сотының судьясы Марат Мақажанов. Мұның барлығы да судьялар мен қарапайым азаматтардың арасында жиі орын алып жататын түсініспеушілікті болдырмауға, сот процесін мейлінше ашық әрі әділ өтуіне ықпал ететін болады. Жаңа құжатта судьяның мақсат міндеттері сот процесін қалай жетілдіру керектігі толық қамтылған. Бұдан бөлек елбасы құқық қорғау саласында да түбегейлі өзгерістер басталатынын айтты. Атап айтқанда, жергілікті қоғамдастыққа есеп беретін жергілікті полициялық қызмет құрылмақ. Еще хотелось бы отметить, что айта кетер бір жайт, сотқа шағым берудің электронды нұсқасы енгізілген. Егер шағым түсіргісі келген азамат Алматыда болса, онда біздің қаламызға келіп, сотқа шағым берудің қажеті жоқ. Азаматтар өздерінің электрондық пошталарынан біздің сайтымызға хат жібере алады. Әрі арнайы берілген құпия кілт сөзі арқылы өзінің шағымына қатысты қарастырылып жатқан істі бақылай алады.
Ал Күнгей ықшам ауданында 200-ге тарта отбасыда жарық жоқ, су жоқ. Халық күндіз күннің көзімен кешке айдын сәулесімен қарбалас тірлік атқаруда. Өздері тырысып үй саламыз дегендерге жергілікті биліктегілер қаржы жоқ деп қолдау көрсетпей отыр. 2000 жылдардан бері қаламыз оңтүстік шығыстан Күнгей ықшам ауданы құрылып, үй салуға мемлекеттен халыққа жер берілген. Содан бері шамасы келген тұрғындар осы аймаққа өздеріне баспана тұрғызуда. Анарбек Қабидолданың 3 баласының алды мектеп жасына жеткен. 8 жылдан бері Күнгейдің Алмалы аталатын ауданына үй салып тұрып жатыр. Анарбек әсіресе балалардың қыстың күні сабақ оқуда қиындайтығын айтады. Жыл басында 120-ға тарта адам қол жинап, облыс әкіміне арызда жазған көрінеді. Экспо бітпенше үкіметтен қаражат бөлмейін ештеңке жоқ дейді. Ен сонда бұларда халықтың жағдайы қалай болады? Сусыз, тоқсыз өздері бір күн кеп тұрып көрсе сонда түсінер еді. Басқа панамыз болса сол жерге барып шеттік, басқа панамыз жоқ енді. Бұсырды осылай еріксіз күн кешіп жатырмыз. Қаланың іргесінде тұрып су жоқ, свет жоқ деген масқара. Соған бір бастықтың жеп жатқан 1 миллион теңгесі ғой, соған 1 миллион теңге үкіметтен қаражат бөлінбей ме? Бұл ауылдан жарық 1-2, су 2-3 шақырым қашықтықта орналасқан. Аталмыш учаскеге электр жеткізетін трансформатор ешегі салынып, сымдар дайын тұрғанмен қажетті жабдықтары орнатылмаған. Көпшілік электр қуатын мотор арқылы алып отыр. Оған да күніне 2000 теңге кетеді екен. Теледидар көруді ұмытқан жандар елімізде не болып жатқанынан да бейхабар. Кейде ауыз суға да жармайтын кез болады дейді Гүлнұр Сейсенбекова. Қалада елдің бәрінде счетчик алуға ұяламыз, тағы сосын маркетқа барып скважинадан аламыз, бұлақтан аламыз, оны тағы да алу қиын. Кей күні жете алмай қаламыз суға, соны өстіп алып келеміз де осылай отырамыз суымызды экономдап. Ал Күнгейдің 17-ші көшесі жағында халық өз күштерімен электр жарығын тартып алған. Алайда жерден 10-20 сантиметр төменде орналасқан тоқтың сымдары жердің бетіне жиі шығып қалады. Оның өзі әзер тұрғандықтан жел мен судан немесе ауыр техника жүріп өткенде үзіліп, тоқтың тұйықталуы жиі орын алатын көрінеді. Ал дәл қасындағы Нефедовтың үйінің айналасы самаладай жап жарық. Қалтасы қалыңдар электр жарығын қалауынша орнатып алған. Ата-аналар әр жерде үзіліп, бет ашық жатқан тоққа баламыз түсіп қалама деп есік алдына шығаруға да қорқады. Ал жер астында қалған сымдардың қай жерден үзілгенін анықтап, қайта жалғау 30 000 теңге тұрады дейді тұрғындар. Әзірге қатты тоққа түскен жағдай болған жоқ, бірақ кейбір адамдарды тоқ ұрған кездер болды. Әсіресе электр энергиясын қосқан қоспағанын білмейміз де, тоққа түсу қаупі жиі кездеседі. Жел қар суда қорқып отырамыз. Қалалық құрылыс басқармасы басшыларының айтуынша, Күнгейдің инфрақұрылымына республикалық қазынадан қаражат бөлінеді. Ықшам ауданды абаттандыруға жобасы жасалып қойған. Бәрі дайын тұр, тек қаржығана қол байлау болып отыр. Ол қаржы тек республика көлемінде ғана шешілетін көрінеді. Біз 3 жылға жоспарланған жобасын ұсындық. Құны 1 миллиард 600 миллион теңге. Енді қашан ол жобаны мақұлдайды, қалай ақша бөледі? Біз сол кезде іске кірісеміз. Ал тұрғындардың өздеріне электр желісін тартуға рұқсат берген Қараған жарық компаниясы жердің бетінде ашық жатқан тоққа мән бермей, тек есептеуіш құралдарын ғана тексеріп кетеді екен. Алайда бұл компания қажетті мәліметті беруден бас тартты. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.